Ал оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласында индустриалдық аймақ салу үшін 5 мегаватт электр қуаты тапшы. Бастапқыда жасалған техникалық шарт бойынша жоба құны 2 миллиард теңгеге жуық болғандықтан тиімсіз деп табылып, қазір тоқтатылды. Бұл түйткіл шағын және орта кәсіп орындарының да қанатын кеңге жаюына мүмкіндік бермей отыр. Облыс әкімдігі басқа да аудандарда кездесіп отырған осындай мәселелерді шешу үшін электр қуатын тасымалдағыш компаниялармен бірлесе отырып жүйелі жоспар бекітті. Ол бойынша қосымша бірнеше трансформатор салынады. Арыс қаласында 8 ірі 3000-нан астам шағын және орта кәсіпорын жұмыс істейді. Елбасының өзі осы саланың дамуына терең мән беріп отырған шақта халықта білек сыбанып, шама шарықтарынша шаруаларын дөңгелетуде. Солардың бірі халықты сапалы ұн, нан, тоқаш өнімдерімен қамтамасыз етіп отырған Бердәлі Сәдібековтің кәсіпорны. Қазір тәулігіне 90 тонна ұн шығарамыз. Енді соның кеңейту саласында жұмыстар істеп жатырмыз. Соғын кеңейту үшін бізге электр энергиясы жетіспейді. 630 киловатт тоқ энергиясы керек. Арыстықтарды электр қуатының тапшылығы бірнеше жылдан бері мазалап келеді. Ал былтырдан бері индустриалдық аймақ ашу қолға алына бастаған кезде бұл түйткіл тіпті ушыға түсіпті. Бастапқы тек условияны бізге Түркістан қаласынан жаңағы электр энергиясын жаңағы аласындар деген тек условия берген. Ол тек условияның бәрі бүгінгі таңға тоқтатылды. Тоқтатылу себебі біріншіден 180 шақырымнан тартылады. Оның қазіргі бағасы 1 миллиард 800 миллион болып отыр. Қымбатқа түсіп, оған подстанция салу керек. Ол индустриалды зонамыз тиімсіз болып қалу қаупі бар. Облыс әкімінің орынбасары Сапарбек Тұяқбаевтың айтуынша, мұндай түйткіл тек Арыс қаласы емес, Отырар, Шардара, Мақтарал сияқты бірнеше аудандарда бар екен. Билік өкілдері қазір бұл мәселемен жан-жақты айналысып, зерттеп зерделеп мынандай шешімге келген. Жергілікті облыстық рек оңтүстік жарықпен келісе отырып, солардың мына қазіргі тарифтің инвестициялық жоспар аясында шара қабылдап, Арыс қаласы және басқа аудандардан болған бұндай мәселе қазірден толық шешіліп отырмыз. Бұдан басқа облыстың жоспарында осы Шымкент қаласында және Сарыағаш ауданының Қызыләскер елді мекенінде осындай ірі трансформатор құрылысы бойынша шешім қабылданып, қазір ол бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Жоспар бойынша жарық жеткізуші компания жаңадан жел тартпай-ақ трансформаторлар салу арқылы қуаттылықты кеңейтпек. Осылайша Арыс қаласындағы индустриалдық аймақты электр қуатымен қамтамасыз ету жобасы 6 есеге дейін арзандап 300 миллион теңгені құраған. Келесі жылы Шымкент қаласында 50 мегаваттық, Кентауда 6 мегаваттық трансформаторлардың құрылысы аяқталмақ. Бұл өз кезегінде индустриалды аймақтардың дамуына тың серпін береді деп күтілуде. Бұдан өзге күннен желден энергия алатын баламалы қуат көздерінде дамыту жоспарланып отыр. Болат Көгенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстан облысынан.